Бұдан былай Алматыдағы аулаларды тазалауға кететін шығын қала бюджетінен бөлінеді. Енді тұрғын үйлердің маңындағы қарды күреу, қоқыс сыпыру сынды жұмыстарға сәйкесінше аудан әкімдіктері жауапты болады. Олар бөлінген қаражатқа мердігерлермен келісімшарт жасасып, тазалықты қадағалауы тиіс. Әріптесім Оразай Нұртайұлы жалғастырады. Қаладағы аулалардың тазалығына бұдан былай әкімдік жауап береді. Енді ондағы қарды күреуге, мұзды оюға арнайы техникалар мен жұмысшылар тобы жұмылады. Ал бұрын бұл істі пәтер иелері кооперативтері мен мүлік иелері бірлестігі атқарып, аула сыпырушыларды жалдайтын. Бұрын ксқда болғанда ксқда енді ксқ-ның дворнигі просто өзінің дворын тазалайтын, ал бұлар қазір бар жер тазалайтын. Тазалайтын машиналар, тракторлер болмайтын. Қазір осы жаңалықтан бастап жақсы тазартылып жатыр. Уақытында жұмыс жақсы жүріп жатыр. Техника мен жұмысшылар тобын аудан әкімдері келісімшарт жасасқан мердігер ұйым ұсынады. Анықталғандай бюджеттен бөлінетін қаражат шаһар бойынша 4000-нан астам ауланы тазартуға жұмсалады. 4 мезгіл бойынша бізде 10 мердігер ұйым осы жылдың аяғына дейін жұмыс істейтін болады. Және де жұмыс уақыты таң сағат 8-ден кешкі сағат 5-ке дейін күнделікті. Аудан бойынша бізде 500-ден астам қазір жұмысшылар бар, 47 техника бар. Айта кетсек, мердігерлер саны әр ауданның аумағына байланысты әртүрлі. Сондай ақ тазарту жұмыстары жекеменшік территорияларда жүргізілмейді. Қазір бізде аудан бойынша 594 аула бар. Оны біз 6-ға бөліп, 6 мердігер компания бар, бізде жұмыс істеп жатыр. Бізде 594 ауланың 8-іне кірмейміз. Өйткені ол жақта ГОСАК бар, ЖК бар салынған. Олардың өзінің сервисінің компаниясы бар, өздерінің мониторы. Олар өздері жинайды ауларын. Әкімдік өкілдерінің айтуынша, дәл қазір мердігерлермен келісімшарт бір жылға емес, әзірге 2 айға ғана жасалған. Осы аралықта компания жұмысты сапалы істей алатынын дәлелдеуі тиіс. Тұрғындар тарапынан шағым болса, олар аудан әкімдігіне жүгіне алады. Оразай Нұртайұлы, Рашидин Якупов, Алматы телеарнасы.